Біріккен араб әмірліктері Қазақстанға 6 миллиард доллардан астам инвестиция құяды. Бұл үкімет басшысының әмірліктерге жұмыс сапарының нәтижесі. Асқар Мамин, Біріккен араб әмірліктері премьер-министрінің орынбасары, президент істер жөніндегі министрі, сондай-ақ ірі холдингтар мен жетекші компаниялардың басшыларымен кездесті. Тараптар әртүрлі саладағы ағымдағы жұмыстарды пысықтап, болашаққа бағдар жасады. Келіссөздер соңында экономиканың басым салаларында бірлескен жобаларды дамыту бойынша ұзақ мерзімді стратегиялық әріптестік орнату жөніндегі үкіметаралық келісімге қол қойды. Енді ұлттық экономиканың энергетикалық, агроөнеркәсіптік, көлік, логистикалық, фармацевтикалық және қаржы секторларында жаңа жұмыстар басталады. Айта кетейік, қазіргі уақытта өмірлік компаниялар Қазақстанда жалпы құны 3,5 миллиард доллардан асатын 11 ірі инвестициялық жобада жұмыс істеуде. Қазақстан премьер-министрінің осы жолғы жұмыс сапары сауда, экономикалық, қаржы, инвестициялық және басқа да салаларға арналып отыр. Екі ел үкіметтері мен бизнестері арасында жасалған келісімдер болашақта Біріккен араб әмірліктері мен Қазақстанның қарым-қатынасын тереңдете түспек.